Шрек мультфильмі Disney дәстүрін бұзатын жоба ретінде басталды. Жаңа формат және ол жұмыс істемейді деген қорқыныш. Стандартты юмор емес және ерекше музыкалық сүйемелдеу. Бұл мультфильмді көргенде оның жасалу тарихына үңілу ойымызға да келмеді. Мұның бәрі қалай басталды және не болды? DreamWorks авторы Джеффри Катценберг бастапқыда Disneyде жұмыс істеген, бірақ ол өз студиясын ашу үшін жоғарылатылмай кетті. Шрек үздік анимациялық фильм номинациясында әлемдегі алғашқы Оскар сыйлығын алды. Бұл номинация сыйлық тізімінде 2002 жылы пайда болды. Ол 2001 жылы жасалған фильмдерге берілді. Бұл Американың ұлттық фильмдер тізіліміне енгізілген алғашқы Disney емес мультфильм. Мультфильм қалай жасалды? Мультфильм авторлардың бастапқы идеясы емес еді. Уильям Стейктің аттас кітабы бар. Оның құқығын 1991 жылы Стивен Спилберг сатып алған. Ол мультфильммен жұмыс істей бастаған жоқ, ал 4 жылдан кейін сценарийді жаңадан құрылған DreamWorks компаниясына әкелді. Режиссер Disney рухында кәдімгі оқиға жасағысы келді. Бірақ Катценберг алып студиямен бәсекелеспей, түбегейлі басқа нәрсе жасауды талап етті. Шректің батпағы оңтүстік Каролина штатындағы Чарльстондағы Магнолия плантациясына негізделген. Мультфильмнің сюжетті кітапты бірден-бір қайталамайды. Мысалы, түпнұсқа бойынша Фиона күні-түні әдемі ханшайым емес еді. Ол Шрек сияқылды үлкен болды, ал басты кейіпкердің өзі қорқынышты келбетімен қоса отпен демалуды білген. Шрек қойылымы 6 жылға созылды. Жұмыс 1995 жылы басталды. Мультфильм 2001 жылы үлкен экранға шықты. Басқа жобаларда сәтсіздікке ұшыраған аниматорлар жаза ретінде Шректе жұмыс істеуге жіберіледі. Өйткені мультфильмда жасаушылар қозғалысты түсіру техникасын пайдаланады. Камера актерлердің қимылдарын жазып, содан кейін олар компьютерлік модельмен біріктіріледі. Бұл өте көп уақытты қажет ететін процесс болғанымен тек қана фильмдерде пайдаланылады, бірақ мультфильмдерде емес. Суретте барлық текстуралар егжей-тегжейлі өңделген. Адамның шашы, жануарлардың шаштары, шөптер, жапырақтар, мұның бәрі таңғажайып шынайылықпен жеткізіледі. Шрек сөйлей бастағанда екінші ек пайда болады. Канондарды жою. Алғашқы кадрдан бастап режиссерлер Disney ханшайымның стандартты оқиғасына деген көзқарасына барынша айқын көрсетеді. Шрек кітапты жыртылған парақты дәретхана қағаз ретінде пайдаланады, және ол бүкіл сюжеттің көңіл күйін белгілейді. Әсіресе фильм үшін музыка жасалмады. Бұл Disney хикаяларына тән емес, бірақ бар әзірлемелерден таңдалды. Хит керемет әндер Шректі ертегіні азайтып, поп мәдениетті етті. Бұл ретте музыка кейіпкерлерінің көңіл күйіне сай келетіндей етіп таңдалды. Катценберг мультфильм балаларға ғана емес, барлығына ұнау керек деп есептеді. Кішкентайлар үшін жарқын сюжетпен қызықты кейіпкерлер, жас өспірімдер үшін сюжет, ал үлкендер үшін мультфильмдердегі тән емес әзілдер. О, нет, дохлой девки здесь не место. Чего? Слушайте, сказочные твари, не будьте как дома. Вам тут официально не рады, это факт. Әзіл негізінен дәстүрлі ханшайым фильмдері арқылы біздің санамызда жасалған үміттерді бұзуға негізделген. Шрек ұйықтап жатқан Фионаға жақындайды. Біз сүйіспеншілікті күтеміз, бірақ ол оны қатты тұр деп сілкіп тастайды. Шректегі басқа мультфильмдерге сілтемелер көп. Бірінші бөлімде біз сиқырлы кейіпкерлердің үлкен санын көреміз. Белоснежка және жеті күні, қызыл телпектегі қасқыр, ұйқыдағы арудың үш пері Буратино, есек ертегі шанның әсерінен ұшып келеді. Бұл Питер Пен. Фиона аңыз бойынша ұйықтап жатыр, тек шынайы махаббаттың түйісімен ғана жойылатын қарғыспен сиқырланады. Қайтадан, ұйқыдағы ару, Фионаны таңғы ормандағы әні, есіңізде болса, пен дуэт. 1937 жылғы Белоснежка және жеті күнімдар мультфильміндегі көріністі қайталайды.
Fiona'nın birinchi bölümdегі жекпе-жегі Матрицадан Тринитидің жекпе-жегін көшіреді. Сондай-ақ қызықты инверттелген анықтама бар. Fiona әдемі ханшайым, ол шын мәнінде қорқынышты құбыжық. Сұлулық пен құбыжық фильмінде керісінше сүйкімді ханзада құбыжық болады. Бірінші бөлімнің соңында Fiona'ның өзгеруінің, Анның өзгеруінің толығымен қайталайды. Ол ауаға көтеріліп, алтын сөйлемен жарықтандырылады және реинкарнацияланып жерге құлайды. Енді ғана соны күтпеген жерден болады. Fiona құбыжық болып қала береді. Fiona бейнесі стереотиптерді бұзады. Біріншіден, сонында ол әдемі емес, қорқынышты ханшайым болып шығады. Екіншіден, ол оны кім құтқарады деп тұрғанның орнына псевдо Робин Гудты жеңіп, таңғы асты өзі тауып, ол мұның бәрін көп күш жұмсамай жасайды. Шрек әдеттегі кейіпкер емес, өйткені оның хикаясында бастапқыда қақтығыс жоқ. Керісінше, мультфильмнің алғашқы кадрлары идеалды өмірдің бейнесі. Кейіпкер төңірегіндегі тартыс тек ертегі жаратылыстарының батпаққа ағылуымен, яғни ертегінің типтік өкілдерін сол күнінде пайда болуымен ғана туындайды. Қысқасы, Шрек барлық деңгейде классикалық Дисней ертегілерін қабылдайды. Ертегідегі оқиға ханшайыммен емес, шарттағы ханзада Шректен басталады. Шрек асыл рыцарь сияқылды көрінбейді және әдеттегі кейіпкерді қору мүмкіндіктерін кеңейтеді. Егер Белоснежка дәретханадан шықса, немесе Золушка құлақ балауызынан шам жасаса, кем дегенде бір түрлі көрінеді. Бірақ Шрек жағдайында мұның бәрі рұқсат етілген және тіпті үйлесімді. Егер ол бір идея туралы бірінші болып айтпағанда, Шрек мұндай маңызды және маңызды туынды болмас еді. Шрекке өз дауысын берген актер Майк Майерс бұл өзіңізді кім екеніңізбен қабылдау туралы тамаша оқиға деді. Ал мұнымен дауласу қиын. Сіз үшін күтпеген факт қандай болды? Мүмкін сіз бұл мультфильмге басқа қырынан қарайтын шығарсыз. Сіз қалай ойлайсыз? Следующий. Что у тебя? Это деревянная кукла. Нет, я не кукла. Я ребенок. 5 шиллингов за бешеную куклу. Убрать? Папа, не надо! Ишачонок, посмотри на меня. Кто я? Видишь? Толстячок? Нет! Я великан! Ну и дыра. И какой дурак поселился здесь? Это мой дом. О, какая прелесть! Просто чудо! У тебя тонкий вкус. Это не безликая массовая застройка. Хороший валун. Потише. О, нет. Дохлой девке здесь не место. Куда ее ставить? Я не звал этих типов. Конечно, нас никто не приглашал. Что? Пусть. Слушайте, сказочные твари, не будьте как дома. Вам тут официально не рады, это факт. Вторая кандидатка тихоня из мира грез. Живет с 7 гномами, но отнюдь не дешевка. Согрей поцелуями ее хладные уста и ощути, какая она живенькая штучка. Поаплодируем Белоснежке! Это значит замок лорда Фаркуада. Угадал? Любопытно, какие у него комплексы. Ну и чудище. Не очень-то вежливо. Нормальный ослик. К сведению, великаны не так просты, как кажется. Приведи пример. Пример? Изволь. Великаны как луковицы. Воняют? Да нет! Доводят до слез? Да что ты? О, наверное, чернеют и скукоживаются на солнце. Нет, многослойность. Лук многослоен. Я тоже. Слой за слоем. Ты усек? Мы многослойные. По-моему, парфе самая вкусная штука в мире. Знаешь, лучше бы ты мурлыкал.
Фу, Шрек, ты навонял. Поверь мне, осел, будь это я, ты бы сдох. Домик неплохой, но райончик так себе. Честно? Честно-честно.